Ақтаудан 30 шақырым жердегі оймашы полигонында теңіз жайы әскерінің оқу жаттығуы өтіп жатыр. Оған 1000-нан астам жауынгер қатысуда. Бөлімше командирлері ұрыс қимылын басқару әдісін тағы бір пысықтап алмақ. Ал сарбаздары өзіне бекітілген атыс нүктесін қорғап, нысаны көздеу шеберлігін шыңдайды. Әріптесім Талғат Исламұлы осы полигонда болып қайтты. Жаттығу кезінде әскерлердің іс-қимылына баға беріледі. Мәселен, жараланған сарбазды қауіпсіз жерге шығару үшін қарсылас бекінген аумаққа түтін шашқаларын лақтырады. Сарғыш түтін жауынгерлердің оғасынан кетуіне мүмкіндік береді. Жалпы мұндай жиын әскерлерге экстремалды жағдайдан аман есен шығуды үйретеді. Атап айтсақ, теңіз жаяу әскері қарсыласқа білдірмей қорғаныс шебінде ас әзірлеуге де машықтанған. Как можно нагреть пищу? Вот таким образом можно. Сарбаз бөлімше жетік менгерген болмаса, бұл жерде ұрыс алаңында жеңіске жету туралы айтуға болмайды. Себебі мамандар дайындығы кезінде әрбір сарбаз, әрбір бөлімше командир қалай жүргізіледі, соғыс алаңында қай нормативтер керек, соған басты мақсат және де басты мән беру керек. Атыс қаруының ақаусыз атылуына әр сарбаз жауапты. Бұл тұтас бөлімшенің қауіпсіздігі үшін маңызды. Әскери қызметшілер бұған дейін қазырмада автоматты шашып тазалап, әрі тез жинауға дағдыланған. Қазір жауынгерлер ұрыс жағдайында сынақ тапсырып жатыр деуге де болады. Сегодня проходили. Бүгін біздің бөлімшенің жеке құрамы жауынгерлік атысқа қатысты. Бөлімшеде қатардағы гвардия жауынгерлерінен бөлек пулеметші, гранат атқыш, нұсқаушы оператор және командир бар. Мен калибрі 30 мм автоматты зеңбірек атқышымын. Бізге берілген барлық тапсырма мүлтіксіз орындалды. Оқу жаттығуға 20-ден астам соғыс техникасы қатысты. Жауынгерлік дайындықтың келесі кезеңге взвод командирлерінің әр мақсаттағы әскери бөлімдер қимылын үйлестіру шеберлігіне баға берілмек. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, 24 кезет.